Мында әлеуметтік желге Зарина ханым, қош келдіңіз. Сізді сағындық қатты. Ән айтыңызшы деп жатыр енді. А, болды, айтамыз, әндерім дайын. Ендіше әннен бастаймыз ба бірден? Әннен бастайық. Бұл әннің... Бұл ән негізі ең соңғы шыққан әнім менің. Осыдан бір екі ай шыққан, екі ай бұрын шықты. Мен сүйген адам деп аталады. Су жаңа десек болады ғой. Су жаңа деп айтсақ болады. Бірақ енді шүкір бәріне ұнап жатқан сияқты. Мен сүйген адам тақырыбының өзі қандай. Иә, тамаша. Жас композитордың әні, Рауан деген жігіттің әні. Қабыл алыңыздар. Мен сүйген адам Зарина Омарова Қазақ радиосының тікелей әуе толқынында. Жансың жаным алмаған Елжіреп кетем қарасам саған Тәңірім берген сен болдым көркен Мен сүйген адам Өзіңмен жарық үдегі түрін Барыңнан жаным айналдым сенің Күндізде түнде өзіңмен бірге Бақытым менің Махаббатым Сенсің барым, сен сыйладың Өмір мәнін сені шексіз Сүйемін жаным Махаббатым Сенсің барым, сен сыйладың Өмір мәнін сені шексіз Сүйемін жаным Өзімнің гүлі, көңілдің күйі, көзімнің нұры Өзіңді іздеп шығады сенде, жүректің үні Өзіңде ғана жанымның емі Көрмесем бір сәт сағынам сені Тағдырым тең қып, тәңірім сен қып Бағымды берді Махаббатым Сен сыйладың өмір мәнін сені шексіз сүйемін жаным Махаббатым сенсің барым сен сыйладың өмір мәнін сені шексіз сүйемін жаным Радио тыңдаушы бізде қонақта Зарина Омарова егер қояр сауалыңыз бар болса айтар тілегіңіз бар болса 8-700-755-33-55 біздің байланыс нөмірі және қоңырау шалған тыңдаушымыз да бар дейді Зарина ханым тілдесі ғало Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз, қайырлы күн. Зарина ханым, Қазақ радиосына қош келдіңіз. Сізді осында келгеніңізге қуаныштымыз, қонақ болып келгеніңізге. Рахмет. Сіз тыңдап жатқаныңызға рахмет. Зарина ханым, мен сізге шығармашылық табыс тілеймін. Рахмет. Әуелі өзіңізді таныстырып өтсеңіз, иә? Қай өңірден хабарласып жатсыз? Есіміңіз кім? Мен Шығыс Қазақстан өңірінен Өскемен қаласынан хабарласып жатырмын. Ой, қандай керемет. Ақмарал. Өте қуаныштымыз Ақмарал. Зарина ханым, сізге сұрағым бар еді. Айтамын. Осы кішкентай кезіңізден өзіңіз өнерге жақын болып өстіңіз, әнге жақын болып өстіңіз. Ең алғаш сахнаға шығып орындаған әніңіз қандай? Соны бір орындап бересіз бе? Әрине. Жақсы Ақмарал, рахмет. Көп рахмет Ақмарал сұрағыңызға. Ең алғашқы сахнаға шыққанымда орындаған әнім әжеме арналады. Кеше айтпақшы әжемнің туған күні болды. Тамаша құттықтаймыз, иә. Енді ол кісі қайтты, жатқан жер жайлы болсын. Бірақ ең бірінші шыққан ән сол ән тұғын. Кішкене бір есімде бір
кішкене несі қазір есіме түсіріп алайын. Аға жемелді жиғызған, отқа да майды құйғызған, жасатып жарыс қазандай, әкемді дана туғызған, туғызған. Тыңда дала мүнгәліған сәбейді, күні де сол, түні де сол әридің. Тыңда дала мүнгәліған сәбейдің, күні де сол, күлі де сол әридің. Сандуғаш, Ақмарал деді, ә? Ақмарал, молодец, маған қандай әнді есіме түсіртті. Иә, Зарина ханым, бұл әжіңізге арналған ән десе де көпшілігіміз білеміз ғой, енді сізді 4 жасыңызда үлкен сахнаға шыққан ән бұл қызыл алма болу керек, ә? Иә. Оны енді бұл өзімнің әнім ғой. Қараңыз, қызыл алма ол енді басқа. Үлкен сахнаға шыққан. Бірақ үлкен сахнаға шыққан, иә. Қызыл алма, қызыл алма пішкен екен. Және қызыл алма 4 жасыңызда осы әнді шырқадыңыз. Одан кейін әрине енді Зарина десе Жангүлім, Жангүлім десе Зарина еске түсет. Және ең қомақты гонорар, ең алғашқы табысыңыз деп айтуға болатын шығар, осы Жангүлім арқылы таптыңыз, иә? Соған тоқталайықшы. Иә. 10,000 доллар. Иә. Дәл солай болды. Бір кеште осы тек қана осы Жангүлім әнімен мен 10,000 доллар таптым. Бұның негізі, негізі оқиғасы қызығы өте көп, негізі бұл 10,000 доллар. Өте көп. Жоқ, шынымен де өте көп. Негізі менің творчествомда өте көп оқиғалар. Өмірімде негізінде өте көп оқиғалар бар. Бірақ дәл осы әнде 10 рет орындадым. Өйткені сол 10 рет орындаған ішінде барлығы билеп, бір адам отырмай, 10 рет айтсам да сол билеп шықты, 10 рет. Сосын жаңағы сондай бір қомақты қаржы таптым. Мен не бары ол кезде бір 17-18-19 жастар қызбын. Енді сол енді анаңыздың да сұхбатын естіген болатын, өте бір толғаныспен, сонда қуанышпен еске алды анаңыз сол кезде. Жаңағы Зайнаға ішкі қалтаңа тігіп қой ол ақшаны күтіп алған кезде сондай бір үлкен мақтаныш, үлкен қуаныш болды деп анаңыз айтқан еді. Және әлеуметтік желіде комментарияларды қарап отырсам, бір жазбаға көзім түсті. Сонда айтады, мен Зарина ханымды өнер жолына әкесінің көмегімен, ықпалымен келді деген ойда жүредім осы уақытқа дейін. Бірақ осы сұхбаттардан кейін Зарина ханымның өнеріне үлкен бір ынтамен қарағаннан кейін Зарина ханым ең кішкентайынан бастап өнерге өзінің күшімен жеткен екен ғой деген ойға келдім деген жазба келді. Жәнде иә, бірақ десе де қанша айтқанмен де бұл әрине ата-анамыздың үлесі ғой бұндай өнерге келіп жатқанымызға, иә? Мен былай айтар едім, иә, әйгерім дұрыс айтасың, бізге өнер адамның баласы болу оңай емес. Әрине. Неліктен? Біз 2 есе, 3 есе дәлелдеуіміз керек біз нағыз әнші екенімізді. Өйткені папасының арқасы, осылай осылай, папасы болмағанда қайда болатын не деген сондай сөздер әрине менің біраз жылдары сондай естідім. Бірақ Аллаға шүкір, қазір менің енді әкем бір интервьюінде айтты. Қазіргі уақытта дейді, енді Зарина Омарова Марат Омаровтың қызы емес қазіргі уақытта. Қазір мен Зарина Омарованың әкесімін деп айтады қазір. Сол сөздің өзі маған жетіп жатыр негізінде. Неге? Өйткені мені әкем шынайы мойындағаны деп есептеймін. Ал енді бұрындары мен жақсы бір тәжірибе өттім ғой, ол кісінің мектебін өттім десем болады. Сол себепті тұрғызып қойып жанды дауыста ән айтқыза беретін, айтқыза беретін. Соның осы ықпалы қазір маған жақсы болып келіп жатыр, иә? Иә. Сол себепті мен оған еш ренжімеймін ондай пікірлерге, өйткені ол пікір, ол болу керек. Былай айтады ғой енді, сен туралы айтсын, айтпаса жаман. Әрине, әрине. Айтылу керек. Айтылу керек. Сол себепті қандай пікір болмасын, мен оның бәрін қабылдаймын. Және де енді оқырмандарым, менің тыңдармандарым енді жылдан жылға өздері дәлелдеп, енді өздері өз көздері жетіп келатқан шығар деп есептеймін. Иә, неліктен бұл әңгімеге алып келе жатырмын сөзімізді, сұхбатымызды, өйткені бүгін ерекше күннің бірі.
барша қазақ елі үшінде және Зарина ханым үшінде. Өйткені бүгін Зарина Омарованың әкесі, барша қазақ елінің мақтанышы Марат Омаровтың туған күні. Туған күні, иә, шын жүректен құттықтаймын папамды. Шын мен өзім толқып тұрмын, білмеймін, өзім туған күнім сияқты. Енді менің әкем ерекше адам, творчествоның адамы ғой. Енді өзімен өзі бір андай гита, бұрын енді жас кезінде де гитарасын алып андай қалқып айтады ғой, андай қиялы адамдар болып келеді ғой енді ол кісілер. Енді шынымен де, иә, өйткені ол кісілер бір әуен шығарады, иә, қандай әуендер. Сол себепті бір ерекше адам менің әкем. Әкеме ұзақ ғұмыр тілеймін, бақытты болсыншы. Ең бастысы мен ол кісінің бір жаңағы тыныштықта бақытты өмір сүргенін қалаймын. Өйткені бұл өмірде менімше барлығын жасады. Иә. Әндермен, өнермен бәрін танып етті, сосын барып бала шаға деген сияқты. Енді қазір өз үшін өмір сүріп бір бақытты шақ кеште екен деп өзім тілеймін әкеме, иә. Ең басты сол. Бізде шын жүректен бүгінгі туған күнімен Қазақ радиосы Қара шаңырақ арқылы барша қазақ елі болып шын жүректен құттықтаймыз. Аман болсын, ұрпағымен мың жасасын. Және әрине осындай мен де қобалжып кеттім ғой. Бір әнге кезек берсек. Иә, әрине. Негізінде жаңа бір жақсы ой келді, әке туралы ән шығару керек екен маған. Шығару керек емес, енді табу керек екен, айту керек екен. Иә. Ал бірақ мен қазір негізінде менің әкемнің аузына түкірген Шәмші Қалдаяқов атамыздың бір әнін орындағым келіп тұр. О, қандай тамаша. Ақерке Ақжайық деген ән. Ақерке Ақжайық, Зарина Омарова Қазақ радиосында. Жүректе тербетілген ақ жайығым,
Ақырке, Ақ жайық, Зарина Омарова, Қазақ радиосының тікелей әуе толқынында 8-7-7-55-33-55 біздің байланыс нөміріміз. Құрметті радио тыңдаушы, дәл осы нөмірімізге қоңырау шалып, WhatsApp нөмірімізге өзіңіздің сауалыңызды қоюға мүмкіндіктеріңіз бар. Және дәл қазір YouTube, Instagram, Facebook әлеметтік желіде тікелей эфирдеміз. Біздің WhatsApp әлеметтік желімізге келген хаттарға да кезек берсек, сәлеметсіз бе, Зарина ханым, сізді жақсы көремін. Батыс Қазақстан облысы Ақмарал апайларың дейді. Таппаймын деген әнді беріңіздерші деп сұраған екен. Енді мүмкіндігінше, я уақыттың тығыздығына қарай. Зарина ханым, Қазақ радиосына қош келдіңіз. Көптен бері сізді көрмей кеттік қой, сізді сағындық. Қазақ радиосына жиі-жиі келіп тұрыңызшы. Дауысыңызды сағындық дейді. О, рахмет, рахмет. Шақырсаңыздар келіп тұрамыз. Иә, енді күнә бізден, шынында да біз шақырсақ міндетті түрде біздің өнер жұлдыздары эфирімізге келеді. 8-7-7-55-33-55 Балмуатқан қызы дәл қазір бізде жоқ, байланыстан алыстап кетті дейді. Ендеше тағы да бір хатқа кезек берейік. Зарина ханым, қош келдіңіз Қазақ радиосына. Сізге шығармашылық табыстар тілеймін. Алматы қаласына үлкен гастрольдік сапармен келесіз бе дейді. Алматы қаласына мен жиі барып тұрам. Негізінде менің бір жоспарларым бар. Бірақ енді қорқамда айтсам болмай қалама деп. Бірақ енді үлкен бір жақсы бір шығармашылық кеш беру жоспарда бар. Бар. Бұйырса осы жылдың аяғына келіп қалатын шығар деп тұрмын, бірақ көреміз енді ол жағын. Мен бір концерт берсем, шығармашылық кеш берсем, бір күшті ғып берім келеді. Барлығының есінде болып қалатындай болып, барлық әндерім сол кішкентай кезінен бастап айтқан әндерімнің барлығын шығарып, осыңге дейін айтып жүрген әндерімнің бәрін бір шоу болу керек меніңше. Енді жаңа айтып жатырсыз ғой, Зарина ханым, өзіңіздің сөзіңізде енді үйдегі балаларым, ұл-қыздарым өсіп қалды деп, иә, ол трендте деп, ол кісілермен ақылдасып отырамын деп. Жалпы сізбен ақылдасып өздерінің кеңестерін біліп жатады ма? Енді олардың қазір көзқарасы өте бөлек қой, әнге деген, жалпы өмірге деген көзқарастары. Осындай бағытта ән айтшы деген секілді өздерінің ақыл кеңестерін, ұсыныстарын дейікші, иә, айтады ма? Енді әрине, енді олар енді TikTok-тың адамдары ғой енді. Бірақ мен де өзім де TikTok-та отырамын негізінде. Отырамын болғанда енді жұмыс үшін, да? Иә. Сол себепті әрине, бір менің қызым сонда бір жақын кішкене творчестваға, ал ұлым әкесіне ұқсаған мүлдем алыс өнерден. Ал қызым кішкене, иә, мама, мүмкін мынандай өлең көресіз, мынандай мүмкін көресіз деп енді. Мына әнші, мен ән айтшы деп. Вкусы өте жақсы. Сосын машинада өзінің әндерін қойып қояды, өзінің плейлистін қойып қояды. Мынаны тыңдашы дейді, мен соған өте қатты мән беремін. Менің балаларым қандай әуен тыңдап жүр екен, қандай музыка, қазіргі музыка, қазіргі жастардың жалпы басында не бар екенін сол музыка арқылы білемін мен. Иә, санасу керек, тілдесу керек қазіргі жастармен деп айтып жатамыз ғой. Енді сөзіңіз ауызыңызда. Сәлеметсіз бе, Зарина ханым, қош келдіңіз Қазақ радиосының ұжымына. Негізі қай жақтың тумасысыз? Мен өзім сәлем, Батыс Қазақстан облысы Сырым ауданынан Гүлнармын дейді. Әртүрлі бағытта айтасыз ба дейді әндерді? Бағытта? Әртүрлі бағытта деп жатқаны ғой енді. Қайырлы күн, Гүлнарым. Так, әртүрлі бағытта айтам. Мен негізі неше түрлі бағытта ән айта беремін, және де әр тілде айта беремін. Сондай бір қасиетім бар, бірақ оның бәрін әлі көрсеткен жоқпын, білмеймін неге екен. Енді жаймен шыға беретін шығар. Бұны үлкен концертте көрсетеміз бұйырса. Иә, иә. Қай жақтың тумасымын? Мен Шымкент шаһарының қызымын десең. Шымкент шаһарыға. Иә, келін болып кеттің. Жоқ, олай емес. Келін мен Алматы облысына болдым. Ал Шымкент қаласының, қалада мен туылдым, бірақ 3 жасымда, 3 жасымда ата-анам Алматыға көшті. Сол себепті менің бүкіл балабақша, мектеп барлығы Алматының қызы болып кеткен сияқты негізінде. Енді бірақ мен ешқашан жасырмаймын, мен Шымкенттің қызымын деп айтам. Өйткені менің енді кіндік қаным тамған жерім Шымкент. Жалпы қазақ қызы ғой, қазақтың қызы, сіздердің еркек қыздарыңыз бүгін Қазақ радиосында қонақта. Енді ән
айтсак, я анге кезек берейк. Кішкене енді жай әндер болып кетті, кішкене емейміз ба, я? Қалай ойлайсың? Көңілді. Бір көңілді ән айтайық. Бұл әнді енді барлығы біледі. Менмен қосылып айтса да болады радио тыңдармандар. Тамаша, қандай ән? Маралдым деген ән. Кеттік, білейміз. Маралдым. Менің бір өзімнің өзгеше бақта. Бақта, я. Жаңа аранжировка. Музыканы. Энергетикамен, жарқын эмоциямен, я осындай тікелей толқындағы жұмысымызды жалғастырамыз. 8-700-755-33-55, енді хаттар толассыз, келуде қайсы бірін оқитынды білмей жатын Зарина ханым. Енді сонда да оқиын, я Зарина ханым, қош келдіңіз. Сізді көлікті тыңдап келе жатырмын, тіпті тоқтадым дейді, көлікті тоқтатып қойып тыңдап келе жатырмын. Тамаша, өзің тіпті видеосында жолдап жатыр тыңдаушымыз. Қандай тамаша, керемет. Рахмет, рахмет. Я, осылай тыңдаушыларымыз сізді қатты сағынып қалыпты, Зарина ханым. Я, шүкір Аллаға, шынымен де. Енді бір жағынан бір кішкене сағынышты білдіріп тұру керек анда-санда, я, сағындырып тұру керек та көрерменді. Бір сағындырып, сондай бір шықсаң. Я, әрине. Білмеймін. Міне, осылай сағындырып шықсаң, көлікті тоқтатып қойып мені дейсіз. Көп рахмет сізге, я. Маған өте қуанышты. Зарина ханым, қош келдіңіз Қазақ радиосына. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Енді жаңа өзіңіздің сұхбатыңызда айтып қалдыңыз, көптеген әндерді сатып алдым, жарыққа шығарамын деп. Арасында дуэтпен жазылған әндер бар ма дейді?
жоқ, қазіргі енді қазірше бір дуэт бар ойымда. Бірақ оны пока айтпай қояйын. Иә, ол да құпия. Иә, ол да құпия, бірақ бір жас әншімен және де қазіргі трендте жүрген әншімен деп айтсам болады. Сол. Тамаша, қоңырау шалған тыңдаушымыз бар дейді. Тілдесеміз бе? Тілдесейік, иә. Алло? Алло, қайырлы күн. Я тыңдап отырмыз. Сіздер не балапандар, Алматыдан Жамал апай. Сәлеметсіз бе? Айгерім де жаңадан ғана шығып жүр, Зарина. Оу, сәлеметсіз. Балапан. Айналайын. Әжем туған күні құтты болсын. Рахмет. Бабаның туған күні құтты болсын. Рахмет. Өзіңіз әженің жасына жетіп әже сияқты. Алматыға кішкентай, сіздің кішкентай кезіңізде Алматыға келді ғой ол кісі деген. Мен балаларым кетіп еді осы жаққа деп. Содан бері қарай Марат балапаным менің балам. Ой, рахмет. Сіз немеремсіз. Алматыдан Гүлжамал апай, қазақ тілі. Гүлжамал апай, рахмет. Рахмет, Гүлжамал апай, ғұмырыңыз ұзақ болсын. Көп рахмет тілегіңізге. Рахмет. Аман болыңыз. Иә, Гүлжамал апай, рахмет. Алғысымызды білдіреміз. Тағы бір тыңдаушымыз бар дейді. Тілдесейік, алло. Мен келмей жүрген ғой сіздерге. Иә? Алло, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Иә, сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз. Иә, тездетейік уақытыңыз. Мен Зарина Омарованың «Күлімай» деген өлеңін естігім келіп тұр еді. Зарина апайды қатты, өнерін қатты бағалаймын. Рахмет, рахмет. Сүйікті әншілерімнің бірі. Жангүлім шығар, иә? Иә, Жангүлім ән. Есіміңіз? Есімім Мадина болады. Мадина, жақсы, рахмет, сізге алғысымызды білдіреміз, иә. Бізде енді Зарина ханым уақыт тығыз, сол себептен де қай әнге кезек береміз? Өзіңіздің дайындап келген? Мен негізі дайындап келген бір әнім бар еді. Иә. Шынайы сүй деген. Шынайы сүй. Иә, бірақ енді білмей тұрмын, сол Жангүлім ба, шынайы сүй ма? Жангүлімді тыңдайықшы деп жатыр енді, білмеймін, техникалық ұжым мында тұрған барша. Айттым ғой, Зарина десе Жангүлім, Жангүлім десе Зарина. Онда Қазақ радиосы билейді, иә? Мен Жангүлімді айтамын, сіздер білесіздер. Кеттік, Жангүлім.
қылып, шоқ қылып, Зарина Омарова Қазақ радиосында осылай жанды дауыста жан гүлім тыңдармандардың сұрауымен шырқады. Зарина ханым, сізге алғысымызды білдіреміз осындай көтеріңкі көңіл күй сыйлағаныңызға. Уақыт тауып бізге келгеніңізге, жанды дауыста ән шырқап, шығармашылығыңызбен бөліскеніңізге, жаңалықтарыңызбен. Енді бізде Балмуатханқызы бір минут уақыттарыңыз қалды деп айтып жатыр, сол себептен де қазақ еліне тамаша тілек. Сіздерге де көп рахмет, шақырғандарыңызға рахмет. Қазақ радиосы жасай берсін, тоқтамаңыздар, тек қана жаңа бір жаңа белестер тілеймін сіздерге. Гүлдей жайнап жүре беріңіздер. Аман болыңыздар қазақ елі. Рахмет, алғысымызды білдіреміз. Ал бізде бүгін қонақта болған сұлу, әдемі, сонда әдемі энергетикаға толы сұлу қыздарыңыз, ерке қыздарыңыз Зарина Омарова. Құрметті радио тыңдаушы, ұлттың жариясы Қазақ радиосы әрбір шаңырақта қосулы болсын. Барша техникалық ұжымға Қазақ радиосынан алғыс білдіремін. Сіздермен бірге мен Айгерім Оралбекқызы, 2-3 аралығында ұлттың жариясы Қазақ радиосын тікелей әуе толқынында қайта тілдесеміз. Қазақ радиосы әрбір шаңырақта қосулы болғай.